әбәдемі бойжеткен, бір үйдің еркесі, атасы мен апасының баласы. Кішкентай кезімнен ерке өскен, үйдің ешқандай қиыншылық көрмеген, сондай қызбын негізі. Өнер сабағымды қызылға бітірдім, колледжімді қызылға бітірдім, университетіме түстім, магистратураға түстім. Бәрі жақсы болды менде өмірімде. Ойда жоқта осыдан 2 жыл бұрын ауыр дертке шалдықты. Оның врачтар айтты, тимома өкпенің қатерлі ісігі деген диагноз қойды. Өзім де ол кезде ешқандай қабылдай алмадым бұл ауруды. 2 аптаның ішінде менде 9 сантиметр болса, оған плюс 9 сантиметр қосылған. Ол үміт жоқ. Ол кезде операцияда менде точно аман шығады деген нәрсе жоқ та. Өмір сүрмейтін шығармын деп ойладым. Көп адам үмітін үзді, ал өзі ше өмір үшін күресті ме? Мен негізі кішкентай кезімнен ерке өскен, үйдің ешқандай қиыншылық көрмеген сондай қызбын негізі. Өзімнің қалаған өнер сабағымды қызылға бітірдім, колледжімді қызылға бітірдім, университетіме түстім, магистратураға түстім. Бәрі жақсы болды менде өмірімде. Айтарлықтай, мысалы, қазір адамдарда проблема көп, мысалы, бастарында. Бірақ менде ондай проблема болмады, Құдайға шүкір. Бірақ аяғасынан осы шетелме де барып келдім. Мысалы, Германия екінің біріне, мысалы, нәсіп болмайды. Бірақ бізге Аллах нәсіп етіп, сондай үлкен Еуропаны көріп келдік. Сондай уақыттар басымнан өтті. Сондай уақыттың бір кезінде ең қиын сәт онкологический осы аурумен ауыра бастадым. Мен 3 жасқа дейін ешқандай отбасымызда қиыншылық ештеңе болып көрген жоқ. Ең алғаш рет осы 2017-нің бірінші рет осы балдарым жан жаққа бәрі студент болып кеткен ғой. Студент болып кеткеннен кейін жиналдық. Бірінші рет жиналып еді, суретке сөйтіп жақсы суретке түсті көңілді. 15-інде 10-ында ма қызым қайтты, сонан кейін бұл экзамен тапсыратын болды, магистратурада оқитын тұғын. Соңғы курс экзаменнің алдында медосмотрдан өткізген, соны рентгеннен ұсталған. Қызымның өзі емес, дәрігер сөйлесіп тұр. Сізге түсіндіріп айтуымыз керек, қызыңызға айта алмаймыз. Осындай онкологиялық консультация алу керек деді. Енді біз өзім медицинада жұмыс істегеннен кейін түсінем. Дәл үшін мен өзім сөйлесе алмай қалдым онкологияда. Консультация алу керек дегеннен кейін. Күтімсіз бұлақтың көзі байланады, байланған соң бастау лайланады. Үмітсіз, сенімсіз адамның көңілін қайғы басады. Қайғы басқан адамды дерт алады. Ал егер ол дерт халық айтып кеткендей жаман ауру болса ше, оны қалай жеңу керек? Ол үшін қандай қарекет ету керек? Бүгінгі хабар сол жайлы, армыстар ағайын, ұлттық арнада қарекет бағдарламасы. Өздеріңіз көрген кейіпкеріміздің есімі Жұлдыз, жасы 23-те, осыдан 2 жыл бұрын онкологиялық ауруға шалдыққан, өкпе рагы, ота жасатқан, өкпесінің 1/3 бөлігін алып тастаған, артынан кейін 3 химиотерапиядан өткен. Қазіргі жағдайы қалай? Сол жайында әңгіме қозғаймыз. Бүгін бізде тағы бір қонағымыз келіп отыр, кейіпкеріміз келіп отыр. Жұлдыздың туған сіңлісі Назерке. Жаңа сөйлеп отырған кісі аналарың ғой? Анашым. Ол кісі дәрігер ме? Медсестра. Жұлдыз екеулерінің ара жастарың қанша? 2 жас. 2 жас. Жұлдыз 23-те, сен 21-десің. 21-демін. Біз сені арнайы шақырдық, өйткені Жұлдыз осы ауруға шалдыққан кезде оның қасында көп болған, онымен ең көп сырласқан адам сен деп естідік, солай ғой? Жұлдыз осыдан 2 жыл бұрын ба ауырғаны? Ауырды, иә. Қалай болды? Қайдан естідің? Сен алғаш естіген кезде? Мен ол кезде студент болдым. Атырауда оқыдым мен. Атырауда оқып жүрген кезінде бізде бұрын ондай ауру туралы андай көп естіпегеннен кейін ба, мен қатты мән берген жоқпын да басында. Мама медик болғаннан кейін бүйтіп ашып айтпады. Осындай ісік бар екен деді, болды, баста ештеңе демеді. Өкпесінде ісік бар екен деді. Иә. Жылай берді мама. Сосын мен енді
Енді бұйыртса жақсы болады, мама уайымдамаңыз, анам телефонмен ғой, онда да мен студентпен. Аналарың қайда тұрады? Қызылордада, ауылда. Оқсыр Қызылордада тұрады, ауылда? Мама енді жылзайдан кейін енді менмен сөйлеседі ғой, не істеп, жылзайға айта алмай, не істемей, менмен сөйлесті, маған айтты. Ісік бар деді. Онкологиялық ауру дейді, обыр дейді, рак дейді. Бұл әлемде қазір жеңуге болатын, жазуға болатын аурулардың санатында. Тек оны дер кезінде анықтап, дер кезінде диагноз қойып, ем қабылдау керек. Екі бірдей онколог отыр. Дұрыс па? Я дұрыс айтасыз. Бірінші стадияда? Бірінші стадияда 100% жазылады. Екі пайызда кішкене азаяды. Бірақ онда да 70-80% адамдарды жеңуге болады, құтқарып қалуға болады. Бұрын бұл ауру үлкендердің ауруы секілді болған. Қазір біз білеміз, бұл ауруға жастар да шалдығады. Яғни, дер кезінде анықтап алса, жазылуға болады. Ал Жұлдыз 21 жаста ол кезде қайдан білді, қалай білді, білген кезде қандай күйде болды? Сюжет көреміз. Қатерлі ісік ол тез өсиеті ғой, метастаз береді. Енді біздің жаңағы не бойынша, анықтама бойынша да, не онкологияда. Қатерсіз ісік деген бар, олар өспейді, метастаз бермейді, жай өседі, адамның өміріне қауіп туғызбайды. Қатерлі ісік деген ол тез өсиет, жас таңдамай. Бұрын кезде тек ересек адамдар ғана ауыратын, қазір жастар да ауырады. Оны врачтар айтты, тимома өкпенің қатерлі ісігі деген диагноз қойды. Өзімге ол кезде ешқандай қабылдай алмадым бұл ауруды, бірақ адам сынады екен, ауыра-ауыра көп адам сынып кетеді. Осы мынау біздің қоршаған ортаның ластануы болады, стресстік жағдайлар, витаминнің жетіспеушілігі болады. Сосын мынау салмақ ауыр, семіз адамдар жиі ауырады, сахарный қант, диабетпен ауыратын аурулар жиі ауырады. И тұқым қуалаушылық. Жөтеліп бастадым. Общий слабость бола бастады, настроением жақсы болмады, көңіл күйім түсе бастады, аяғым түсе бастады. Өзім түсінбедім ондай уақытта не болып жатқанын. Егер ісікті, қатерлі ісікті ерте анықтасақ, бірінші, екінші сатысында, так, ол адам толық жазылады. Ол, біз оған кепілдік береміз. Қатерлі ісік бұл өкпенің өзінде емес, өкпенің ортасында тұрған артық ісік. Менде төртінші стадияға барып тұрып қой уже. Өкпе рагы ол дүниежүзі бойынша үлкен проблема. Біздің елде де сондай жағдай. Бірінші екінші сатысы болса, олда ота жасалынады, сәулені береді, олар жазылып кетуі ықтимал. Мына жерде операция жасалмаса болмайды. Иншаллах сен өмір сүресің, но өзіңе байланысты бүткіл нәрсе. Бізде қазір, егер сен өзіңді осы жерден тастайтын болсаң, біз саған еш нәрсе көмектесе алмаймыз. Сен мықты болуың керек. Осындай ойым. Енді мен ана жерде шынымен хирургпен сөйлескенде барып, андай профессионал түрде айтылып жатыр ғой, сол нәрседе барып сезіне бастадым. Мен өліп қалатын шығармын, может өліп қалатын шығармын. 2026 жылға да 2.5-3 миллион адам ауруы мүмкін. Жаңағы прогноз бойынша. Әлем бойынша, да. Қазақстанда қазір 356 мың адам науқас есепте тұр. Жылына 35-36 мың адам есепке алынады. Жыл сайында. Жұлдыз о кезде Алматыда оқып жүр. Жұлдызға қалай айттыңдар? Кім айтты? Анасы айтты ма? Дәрігерлер айтты ма? Кім айтты? Негізі дәрігерлермен мама қосылып айтқан, бірақ жылда сенген жоқ ол кезде. Сенген жоқ. Менің өзім телефонмен сөйлескенде андай аяныштық сезім пальон бауырым болғаннан кейін келеді ғой. Иә. Звондап сөйлесең, как будто соны бір аяп, мүзіркеп звондап тұрған сияқты боласың да. Жылда бірақ алмай телефон, сөйлескісі келмейді. Именно сол тақырыпқа келгенде жоқ дейді да, телефон тастап жібереді. Солай біраз уақытқа дейін телефонмен де сөйлесе алмай жүрдік бас кезінде. Бұл нені есіткен уақытта операция болады деп сол нәрсені айтты. Сол операцияға дейін жылзаймен сөйлескен жоқпын даже телефонмен. Жылзай жақтырған. Көңіл күйі болған жоқ, адаммен сөйлескісі келмейді, солай ғой, иә? Мойындағысы келмейді. Мойындағысы келмейді. Адамдармен сөйлессе, сол нәрсеге итермелейді ма? Өйткені кез келген адамның басында бар нәрсе, біріншіден оны қабылдағысы келмейді, екіншіден естіген адам уайымның, қайғының, депрессияның түбіне түсіп кетеді. Ешкімді көргісі келмейді, оңаша қалғысы келеді, оңаша болғысы келеді, бірақ та
бұл шығатын жол емес. Ауру деген жауды бірінші оны жақсылап зерттеу керек, шығу жолдарын іздестіру керек. Бұл жолы тек оның мамандары, сол саланың шеберлері ғана, яғни дәрігерлер көмектесе алады. Сюжет көреміз тағы да. Бір кезде мама тұрып, үштің кезінде жылайды ғой. Жолды сенкі төрттен де асып бара тұру үшін стадия. Яғни екі аптаның ішінде менкі 9 сантиметр болса, оған плюс 9 сантиметр қосылған. Сол кезде, яғни ол үміт жоқ. Ол кезде операциядан енді точно аман шығады деген нәрсе жоқ та. Өмір сүрмейтін шығармын деп ойладым. Операция болды. Бір жанымыз кіріп, бір жанымыз шықты. Байлан деп жазып. Сол операцияның үшінде кетіп қалады шығар деп те қорықтым. Осы жасыма дейін Алланың аузын алып көрмеген екен. Алла тағала мен аузым алдырды. Аллаға жалындым есігін алдында тұрып. Қатты өкінген нәрсе мына нәрсе болды. Мамаммен жақсы емес едім да. Мамам, мен ата әжемнің қызы болдым ғой. Ата әжемнің қызы болғаннан кейін мамамды мама деп айтпайтынмын. Мамама қарсы сөйлейтінмін біраз. Сол кезде мама өзіңіз ойлап көріңізші өміріңізде. Егер маған риза болмаған кезіңіз болды ма, мен сізге қатты айтқан кезім, екеуміз екі жақтан жұмыс жасасақ, может, мен тірі қаламын бұл жерде. Мамам ойлады, саған қатты ренжейтін едім осы кезге дейін. Маған қарсы сөйлейсің. Қыздарым бар ғой, екі қыз, соның көзінше мысалға «Эй, Сара» деп айтасың деген сияқты нәрселер болды. Содан кейін мен «Мама, мені кешіріңізші, әрбір айтқан сөзім болса осы жерде кешіріңіз, шын ниетіңізбен» деді. Жылап отырып та енді жаңағыдай айтып отыр ғой енді, сен уже жаңағыдай тоғыз сантиметр болып тұр, одан кейін жаңағы тоғыз сантиметрге өтіп кетті деп айтып отыр ғой сол кезде мама. Айтады, жолсыз бүткіл нәрсені кешірдім осы жерде. Бүткіл нәрсе. Мен саған ешқандай жаңағыдай өкпем жоқ, ренішім жоқ, ешнәрсе жоқ. Қатерлі ісікті мамандар, оның үстінде бір америкалық мамандардың зерттеуі бар. Бұл өкпеден де, адамдардың бір ренішінен де, адамдардың өмірге, адамдарға деген өкпесінен де туады деген бір болжам ғана бар. Бір болжам, оның нақты себебін әлі ешкім тапқан жоқ, бірақ бір сондай бір болжам бар. Бұл бір, екіншіден ауырған адам бір нәрсеге ауырса, немесе бір сәтсіздікке ұшырасса, ақылды адамдар өзінен көре бастайды. Мен нені бүлдірдім, мен дұрыс істемедім. Мен мүмкін біреуді ренжіткен шығармын деп өзінен көре бастайды. Жұлдыз да солай істеген, ол енді атасы мен апасының қызы болған, атасының апасының балалары қандай? Олар ерке балалар, олар өзінің әке шешесін аға жеңге дейді, кейде атымен айтады. Оларды байқамай ренжітіп қою да мүмкін. Солай ма? Иә, солай. Атасының апасы қызы болып сағанда тиісуші ме еді? Иә, ерке болғаннан кейін ондай нәрсе болады. Иә, атасы мен апасы бар ма? Бар. Ата осы жазда қайтты. Осы жазда қайтты ма? Апа бар? Иә, әжеміз бар. Апа енді сатылып кетті деп ренжіп жүрген жоқ па? Жоқ, ренжімейді. Ренжімей ма? Апасы қайда тұрады? Ол да ауылда, неде қызылордада. Денсаулығы жақсы ма? Жақсы, иә, жүріп жүр. Аман болсын, балаларының қызығын көрсін. Солай жүрді, сол операция болғанда келіп кетті әже өзі. Келіп кетті ма? Алматыға келді. Жылзай химия алып жатқанда, екінші химиясын ата қайтты, бірақ оны айтпадық біз Жылзайға. Мен ғана біліп жүрдім. Атасының кеткенін кейін естіді ме? Әйтпесе ол көңіліне қаяу түсірмейін деп қатты не алатын еді, өйткені бізде мен дейміз ата әженің қолында өсті қой, бізге қатты әсер ететін тұғын ол кісінің тәрбиесі, ол кісінің сөздері. Кейін білді, ауылға қайтатын кезде бір барып қайтатын болып сол кезде білді. Оған дейін білген жоқ. Ота жасалды, иә, химия алынды. Шаш ұзын болған екен ғой бұрын? Шаш ұзын болды, әдемі болды. Әдемі болды ма? Шаш түсіп қалды, қас түсіп қалды. Кірпік бәрі түсті. Сен де сол ынтымақтасып әпкеңді қолдаймын деп шашыңды алып тастағансың ба? Жоқ, ондай негізінде болды ондай ой. Мүмкін бірге жүрерміз деп, екеуміз ұқсаймыз ғой. Онкологияда жүргенде бірінші химияда жалпы қасына вообще шыққан жоқпын, үнемі қасында болдым.
Мен де алып тастайын ба, екеуміз бірге жүреміз бе, адамдар шатастырып аласың деп. Солай жүргенбіз, өйткені адамдардың көбі шатастырады, екеуің қатты ұқсайсыңдар деп. Бірақ енді оған да шашын алдырып тастау оңайға түскен жоқ. Шылап, мен ұрсып әйтеуір. Не істейсің, кейін басқасы шығады ғой, жақсы шығады ғой деп. Әйтеуір салонға жылап барып, жылап қайтқанбыз бір. Ол да оңай болған жоқ, ол нәрсе. Оңай болған жоқ. Негізі жұлдыздың мінезі ақжарқын, ашық, сол бір тіпті өзі ақжарқындығы сондай, бұл өзі ауруын да жасырған жоқ кейін, солай ғой. Әлеуметтік желіден де, елден де көмек сұрады. Көмек сұрағанда бұл ақшалай көмек емес. Бір тілектеңіздерші, дұға жасаңыздаршы, мүмкін сіздердің дұғаларыңыз қабыл болып, мен жазылып кетермін дегендей сөздер жазған болатын, солай ғой. Сюжет көрейік тағы. Операцияға кірдім. 9 сағат болды операция. Аяқтарынан тік тұрып жасады. Өпкемді кесіп тастады, мен 3-тен 1 бөлігін алып, ана опухолдың жерін жеген жерін, ісіктің жеген жерін алып тастады. Сол кезде өкпені қырды. Бір кезде бетімнен бір қатты ұрды, ана жерін. Болды жұлдыз, тұр деп. Ана не болып жатыр, ана короче, ана қарадым жан жағыма. Аллахым, шүкірлер болсын, мен тұрдым. Бір айдан кейін результаты келді. Маған звондады. Результат. Сұрақ, қашысы не бол? Ойбай, енді қызға қалай айтам. Қашты нарап деген, көз жамайды, өлімді өліп деген сөз қойды. Енді бізге басқа жол жоқ қой, химиядан басқа. Не істей аласың, химияға бару керек болды. Содан кейін бірінші химияға кірдім. Очень қатты қиын немен ситуациямен кірдім. Өткен после операция өте қиын деп айтты. Бірақ стадиям 4-тен 3-ке түскенде, өткен ударение жасағаннан кейін. Жаңа опухольді алып тастағаннан кейін шамалы енді күші барынша химиямен көмектесеміз деген сияқты. Сонымен басында 6 химия деп айтты. Сосын мен химияға кірдім. Бірақ уже химиядан кейін мен ең қиын химияның қиын түрін бір уже бірден 3 күннен кейін шашым түсті. Уже тамақ ішпей қалдым. В общем, тамақ ішпей қалдым. Тамақ та ішпеймін, су да ішпеймін. Су іше бер дейді тамағым. Қалай ішемін мен суды? Уже іше алмаймын суды. Бір артық зат сияқты ол. Мен уже сол кезде уже бәрі үміттерім үзілді. Үшінші статия, төртінші стадияға кетіп қалды, ота жасалды. Ота жасалған соң өзі қуанып жүр, бірақ анасы білді, ол қатерлі түрі. Бұдан тірі қалу оңай емес, жаңа маманда айтып отыр, солай емес па? Дұрыс айтасыз, бұл төртінші саты әр ағзыға байланысты әр түрлі қойылады көбінесе. Бірінші әлгі классификацияға байланысты, ТНМ деген классификация бар, дүниежүзілік дәрігерлердің қолданатын классификация. Бұл Т ісіктің жалпы өзінің өлшемдеріне қарай және жанындағы ткандеріне қарай өсуіне байланысты. Сол Т4 болса, кейде ол сразу Т4-ші саты болады, 4-ші саты. Кейде Т1 болуы мүмкін, яғни кішкентай ісік, бірақ басқа жаққа, басқа ағзаларға метастаз берген. Ол да 4-ші саты болып есептелінеді. Бірақ емі жағынан мына Т4 ана жайылған метастаздарға қарағанда ол прогноз жағынан кішкене жақсырақ, дұрыстау емделеді былайша алғанда. Мына нәрсені айтайық. Жұлдыздың жағдайы өте ауыр еді сол кезде. Иә, дұрыс айтасыз. Өте ауыр еді. Бұл жерде тірі қалудың мөлшері егер де бір 100% деп алатын болсақ, 5%-ға жетпейді. Енді олай айтуға болмайды. Бірақ шын мәнінде білесіздер ғой, 4%-дан қайтатын адам 100-ден қайтатын болса, бір екі жыл қайтуы мүмкін, әйтпесе қайтпайтын, сіздер жақсы білесіздер. 4-ші стадия дейтін метастаз кетті деген сөз, дәрігерлер әдетте сіздер ондай кезде. Бірақ бұл жерде метастаз кетпеген ғой деймін. Кетпеген ба? Айтуына қарағанда жергілікті процесс, өйткені метастаз кетсе, операция көбінесе жасалынбайды. Жасалмайды, ашатта қайтадан жаба салады. 4-ші стадия деді, иә? Метастаз кетпеген ба? Ол жағынан
оны өкпесінің үштен бір бөлігі және жүрекке кетіп қалған, жүректің қабығынан кішкене алынды деп айтты. Жүректің қабығынан алынды ортада дейді. Бронхосылар неге кетіп қалған метастаз ма? Жоқ, ол жергілікті өсуіне байланысты. Өсуіне байланысты. Жаңа сантиметр өсті дейді ғой, 9 бай, сондайға байланысты. Ол операциядан кейін бірден салмақ тастады, 10 кг тастады операциядан кейін. Өзі де арық қыз. Өзі де арық қыз. Бірінші химия келгенде уже врачтардың жоқ, жылдай болмайды, мынау кішкене салмақ жинау керек, анан жеу керек, мынау жеу керек. Жылдай ішкен кезде есіктің аузынан тамағын алып келе жатсам, алып кет деп анау ташынады. Уланып қалады ол, химиядан ағза уланып қалады, ол қабылдағысы келмейді, иә. Содан тамақты алып келе жатқаннан жүрегі айнып ұлықсып, алып кет, алып кет деп ақырады. Сосын алып кетесің амалсыз, өйткені тоқтамайды, ана ташынады, кетпейді. Уже химиядан кейін қиын болып қалды, тамақ ішуі бәрі. Сонда да кішкене-кішкене іші осылай-осылай деп, не жегін келіп тұр деп жүгіріп барып алып келіп, солай-солай жасадық. Уже екінші химияда да қатты қиын болды негізі. Ол кезде жасанды не берді, тамырдан жіберетін тамақ, не дейді атын? Интравенное питание дейді, тамыр арқылы организмге қажетті заттарды енгізеді. Белоктар, ол тамақ ішпейді, әлсіреп кетеді. Дұрыс айтасыз. Сондықтан жасанды жолмен тамыр арқылы тамақтандырады. Неге тамақ ішпей қойды? Уланып қалғандық ма? Жоқ. Химияның әсері ол тек қана ісіктің клеткаларына ғана әсер етпейді, ол бүкіл организмге әсер етеді, өзінің клеткаларына. Сондықтан интоксикация болады, ол міндетті түрде көбінесе. Міндетті түрде. Көп жағдайда осындай кезде адамдар өзін өзі таста жібереді, үмітін өзі жібереді, әйтеуір қанша күн қалды деп сол күн санаумен өткізетінін ол белгілі. Ал жұлдыз не істеді? Көреміз. Адамдар қандай мейірімді, да? Бәрі маған көмектескісі келеді, сырттағы қоғамның бәрі мен үшін. Мен неге бұлай мен өмірімді бұлай қиғым келіп жатыр, мен неге бұлай ойлап жатырмын деген аяқ астынан ой келді да, мен неге мен бұлай істеймін, мен барынша күресуім керек. Содан кейін мен андай күн түнде мен андай қиналып тұрсам, 24 сағат менде химия тұрады, андай ағып андай не істеп тұрады, сені өлтіріп жатады күнде. Сосын тұрып, түнде тұрып андай намазымды оқып, аллахым маған өмір берші, қайырлы өмір берші осы кезде. Қарекетімді жасай бастадым, сол кезден бастап. Қандай жолдары бар, не істесем болады, баттар ішіп көрсей жұлдыз, баттардан жазылып кеткен адамдар бар. Мысалы өлемді мен, мысалы кез келген нәрсені ішсем, мен сондай көңіл күйде уже осы кезге дайындаған өзім, кез келген адам жазылып кетеді да, химиядан жазылып кетеді. Екінші қарекетім дұрыс тамақтану болды. Өз өзіме қиын болса да тамақ жеуім керек. Одан кейін үшінші, ойымды дұрыстауым керек. Психологқа баруым керек болды. Оның ішіндегі психологтармен обязательно сөйлесіп не істей бастадым. Одан кейін сырттан да психологтармен сөйлестім. Жалпы мынау әрбір аурудың өзінің бір психосоматикасы бар. Мысалы егер сіздің бауырыңыз ауыра қалса, ол яғни қандас бауырыңызға бірге туған, бір әке бір кішіден туған қандас бауырыңызға өкпелі деген сөз, ренішіңіз бар деген сөз. А егер бүйрегіңіз ауырса, бүйрегіңіз бұрып жүрген, ол құрбы болуыңыз, ол көрші болуы мүмкін, ол жай танысыңыз болуы, ол әріптес болуы мүмкін, ол курстас, сыныптас болуыңыз мүмкін. Яғни көбінесе сондай бір реніш, сондай бір негативті ойлардан сондай психосоматикалық құрылыстар пайда болады екен. Ал енді мына сіздің өкпеңіздің ауырғаны, енді мен сол іштей тыну, анаға деген өкпе, басқаға деген өкпе, неге бұлай деген, яғни сіздің организміңіз жаңа дұрыс тамақтанбадым, практикаға барып жүрген уақытта, басқа жақта жұмыс жасап жүрген уақытта дұрыс тамақтана алмадым дедіңіз ғой. Яғни иммунитет қай жеріңіз осал, сол жерден ұстайды. Қатерлі ісіктің барлығын, яғни қатерлі ісік болсын, я болмаса басқа да жаңағыдай сол психосоматикасы, соматикалы берілген ауруларды соны өз жұмыс жасауға, өз өзіңмен жұмыс жасасаң, ойыңмен өзіңнің эмоцияңды бақылай алсаң, яғни бәрін жеңіп шығуға болады екеніне көзіңіз жетті. Психосоматика деген сөз қазір сәнге айналып тұр.
қоғамда психологтар өте жиі қолданады. Психосоматикалық аурулар деген адамның өзінің өкпесімен, ренішімен, қайғысымен, мұңымен, бір нәрсені уайымдауымен, стресстік жағдайға шыдамауымен, жылауымен өзіне өзі шақырып алатын ауруларды. Яғни соның нәтижесінде белгілі бір ауру пайда болып дамитында психосоматикалық аурулар дейді. Тіпті бір кейбір психологтардың сөзіне сенсек, қазіргі аурулардың 100%-ның түбінде психосоматикалық аурулар жатыр. Солай ма? Солай. Әр адамның өзінің бойында қабылдауы болады. Ойлауы. Мысалы, адамның өмірінде әр түрлі жағдай болады. Сол жағдайға қандай жағдай болмасын, қиыншылық болмасын, соның бәрін қабылдау керек адам. Біріншіден, қандай қиын жағдай болмасын, ол біріншіден Алланың және ол адамның өзінің қолында. Және көз қарасы осыған деген. Осы, мысалы, мен неге осымен ауырамын, жаңағы өзіне солай сұрақ қоя бастаса, ол адамды күйзеліске әкеледі. Және одан шыға алмайды. Ауру одан сайын асқынады. Асқынып кетуі мүмкін. Яғни оны мойындап, соның шығу жолдарын іздеу керек, жұлдыз сияқты, солай ғой? Әрине. Жұлдыз өте көріп отырым, сюжетті өте қайратты, бойында рух жігері бар қыз екен. Бұл рух жігер деген қалай? Бұл ата-ананың қасында достарының болуы. Ата-ананың қолдауы, жылы сөздері. Осы жұлдызды осы немен жаңағы туыстарының жанындағы жақын адамдарының арқасында осы бірге осы ауруды жеңіп отыр бұл жерде. Сосын өзіне жақсы мотивация қою керек адам. Сосын көзқарас. Адамда көзқарас болу керек. Сол мысалы ауруды мысалы ауыр қабылдаса, қабылдаймын ба? Әлде бұны сынақ деп ойлайсың ба деп айтылуы мүмкін. Мысалы, сынақ деп өзіңізге қабылдасаңыз, ол санаңызға жеңіл болып барады. Жеңіл болады. Екі сынақ деп қабылдасаңыз, иә. Тағын істеді. Ол кәдімгі ойын түзеді. Мен жазылып шығам деді, иә. Психологтарға барды. Иә? Иә, біздер ауырғанын есіткеннен кейін, уже осы нәрсені неғылғаннан кейін жан-жақтан іздестіре бастадық. Не үшін? Не үшін ауырады? Мына жақтан қарайсың, мына жақтан қарайсың. Көбіне негізі психологияға байланысты екен білдік. Неше түрлі программалар бар, жаңа онколог бір ағаймен де сөйлескенде ол кісі де айтты, негізі сен өзің психологияңа байланысты бәрі, осылай не істеуің керек. И біздің шешім сол ойымызды дұрыстау. Негізінде бұл нәрсені білмесек те Жұлзайдың өзінің бір қалай рухы қайратты ма, сондай ғой, кішкентайынан сондай болды. Анау мектепте оқып жүрген кезде де мысалы бір сабақтан үш қойып қойса, атаны шақырып келетін тұғын бар. Атаны шақырып келеді, ұрысқызайын деп, мұғалім ұрысқызайын деп. Жеңілмейді ешқашан, мынандай өзін не істеп қоймайды, төменге салып қоймайды. Үш алды ма, барады да атаға барып айтады, ата мен осы кісімен осыне осыне қойып тастады. Ата ашуланып келеді, аяғын алып барады кәдімгі, ашуланып келіп мектепті былай басына көтеретін тұғын. Адамдар әртүрлі қабылдайды. Сіздер күнде көресіздер, ота жасайсыздар, қарайсыздар. Бір адамдар сіздер сендіріп тұрсаңыздар да сенбейді. Солай ғой. Ал бір адамдардың жаңағы жұлдыз секілді бір қайратты рухы бар. Осы жазылуына әсер ете ме? Әрине, бұл әр адамның өз көзқарасы тікелей байланысты. Мысалға, адамның өзінің мінез құлқына байланысты қабылдау да әртүрлі болады. Жаңағыдай оптимист адамдарға түсіндірсең, бірден түсініп, дәрігермен толығымен келісіп, көп жағдайда көмегі тиеді. Яғни адам не құрлым сенімен қараса, оптимист болса, жазылуына жақсы әсер етеді. Соғұрлым емі сәтті өтеді. Ал жылай берсе, уайымға салса, басын көтермесе? Ондай жағдайда әрине кішкене емдеу қиын. Ондай жағдайда біз әрине медициналық психологқа көмек сұраймыз. Яғни міндетті түрде ойды түзеу керек қой. Ойды түзеу керек. Сіздерге сенсе, сіздерге сенді, сенбесе медициналық психологқа келдіңіздер. Міндетті түрде ойды түзеу керек. Ауырған адам ойын түзеу керек. Көп жағдайда әрине біздің ойлағанымыз іске асады, және көп жағдайда бұл сәтті өтеді. Сәтті өтеді. Қазіргі кезде онкологиялық ауруларға тек қана психологиялық себебі бар дейтін десек, балалар да шалдығады, балалар да ауырады. Балаларға неден беріледі?
психологиялық жағынан оларға? Жалпы онкологиялық ауруларды алып қарайтын болсақ, бұлардың бір себебі болмайды. Бұл көп себеп, яғни полиэтиологиялық ауру деп есептеледі. Мысалға, кейбір жағдайда мысалға вирустардың да қатысы болуы мүмкін. Болуы мүмкін. Балаларда. Балалар емес, жалпы онкологиялық аурулар. Және де мына сырт қортаның қолайсыз жағдайлары бар. Біздің жағдайда мысалға экологиялық жағдайлар автокөлік газы болуы мүмкін. Ол тамақтан болуы мүмкін. Және дұрыс тамақтан болу, стресстік жағдайлар. Стресстік жағдайлар болуы мүмкін. И онкологиялық аурулар тұқым қуаламайды. Бір қуаныштысы, бірақ тұқым қуалауға бейімділік деген бейімділік бар. Өйткені әкесі қалай тамақтанды, баласы солай тамақтанады. Әкесі қалай өмір сүрді, баласы солай көбіне өмір сүреді. Содан тұқым қуалаушылыққа солай сол тұрғыдан әкеледі. Сол тұрғыдан. Өйткені белгілі бір кезде соған әкеледі. Тағы бір сюжет көреміз жұлдыз жайында. Экранға зер салыңыздар. Уже мен үшінші кемедегі тастадым. Қайтып келдім, уже менде жақсара бастадым. Қай жағынан болса да, мен химия алсам да, дәрі алсам да, уже менде позитив нәрселер болды. Келдім, анализ тапсырдым. Анализдерім бәрі жақсы шықты да. Мен бұның бәрін уже өзім дайындап, жақсы шығатынды ішіме сезіп жүрмін, өйткені адам ішінен сезеді ғой, жақсы бола бастағанын да. Сол кезде мысалға менде сынбай уже ішімдегі позитив нәрсе жеңе бастады да, уже негативтің бәрін позитивке ауыстырып отырдым, осы уже ішімдегі бір күшті жеңіс пайда болды. Мен бұл мен қызымның бір қасиеті сол ол бастан сол қасындағы достарының нелерінің арқасында өзінің етінің тірлігінің арқасында жаңағы мен ауру емеспін, мен ауырмаймын, мен жеңіп шығамын деген несіменен әйтеуір тіпа-тіпа жеңіп шықты деп ойлаймын енді осы тұрғанда. Енді үлкен мақсаттар қойып жатырмын, сол жаңағы адамдарға ең басты мақсатым нысана дейді ғой, адамдар. Адамдардың разылығын алсаң, адамдарға көмектессең, қай жағынан болса да сенің өмірің жақсы болады. Ойыңды өзгерт, өміріңді өзгерт. Уже күнде аффирмациялар айта бастадым. Мен осындай, мен жазыламын, мен әдемімін, мен күштімін. Түрім жаңағы быт-шыт, жаңағы нем қасым жоқ, кірпігім жоқ, бетім аппақ. Сонда айнаға қарап қойсам, мен әдемімін, мен красавицамын. Мен ертең өсіп жазылып шыққаннан кейін күшті адамдарға тренинг жасаймын, күшті боламын. Бәрі менде жақсы болады. Құдірет деп есептеймін. Бірақ екеуміздің бұл атасы мен әжесінің бауырына басып кеткеннен кейін бұл мені атымды атап как жеңгесі ма құрдасы сияқты есептейтінді ғой. Енді осыдағанда ана мен бала болып отырмыз екеуміз, ана мен қыз болып. Бүгін ізуға келдік. Сіздермен бүгін ездуда боламыз. Мақсатымыз, яғни қазіргі уақытта онкологический аурумен ауырып жатқан барша қазақстандықтарға және де барша әлемге поддержка ретінде, яғни демеу ретінде осы бірінші блогымызды түсіреміз. Бізбен бірге болыңыздар. Қазір бізді барлық қыздар күтіп отыр. Өзі сұлу, өзі ақылды, өзі мейірімді, өзі іскер, өзі кез келген қиындықты оның үстіне жаман ауруды да жеңе білетін қайсар жан Жұлдыз Оңдаш бүгін қарекетте қонақта ортамызға шақырамыз. Қарсы алыңыздар. Ерекше қошемет. Шаш қандай, тас қандай. Келе ғой мында. Со сіздердің бағдарламаларыңызға шашымды бірінші рет шешіп келіпті. Бірінші әдемі ғой. Әдемі. Иә, қасты әдемі, өзің де әдемісің. Иә, рахмет. Қалай? Денсаулық қалай? Шүкір, жақсымын. Кереметпін. Жақсы, бір настроение демін. Өткені бір қиындықты өткізгенде, қиындықтың ең қиындығы ол өмірмен бетпе-бет келу да, өмірінде. Содан жеңгеннен кейін маған өмір ең
әсерлік, ең жақсы көретін. Өмір күшті ме екен? Өмір күшті екен. Күш бітті ме? Күш бітті әрине. Ең басты нәрсе, осы адамдар осындай нәрсеге тап болған кезде, олардың мына өмірге деген көзқарасының, дүниетанымының көп жағдайда 180%-ға өзгеретіні. Өзгерістер болды ма? Әрине болды. Қандай? Бұрын қандай едің, қазір қандайсың? Бұрын өз-өзімен үнемі жұмыс жасап жүретінмін. Одан кейін бұл ауруға келген кезімде соның бір қалдықтары деп ойлаймын да, солар ең басты қалдық деп ойладым. Бірақ анаммен жақсы болмауым. Осы ең басты проблемам осы екен да. Одан кейін, яғни бұны түсіндің өзіңе? Бұны түсіндім. Яғни операцияға кіріп жатқан кезімде, яғни мен не істеймін, не қалай боламын, мен де анамнан қалай кешірім сұрасам болады, анам мен ана деп айтпадым ғой, оны қанша көңіліне тидім ғой. Көңіліне тидің ба? Әрине, өйткені. Не деп тиюші ең? Анам атымен атаймын, тыңдамай кетемін анамды. Иә, өйткені атаң мен апаң қызсың. Әрине, өйткені атамды, артымды күшті адам тұр ғой менің артымда. Авторитетный адам. Атам қатты қызғанатын мені. Содан басталған міне. Осы кішкентай кезімнен осы, яғни кез келген дүниеде кез келген адам дейді, ол бір белгілі бір бәріне бірдей. Бәріне бірдей өмір береді, бәріне бірдей программа енгізіледі. Бірақ ол программаны біз әркім әртүрлі бұзады екенбіз. Оны мен 3 жасымда бұзған екенмін. Кейін мен ана подсознаниемен жұмыс жасайды дейді, сонымен көп жұмыс жасадым. Подсознаниемен жұмыс жасаған кезде бәрін есіңе түседі. Анаңның жатырына кіріп, одан кейінгі 3 жасында қандай болдың, 5 жасында қандай болдың, 6 жасында қандай болдың. Бұл не программа? Кім өткізеді, кім жасайды? Бұл программа қарапайым неде бар, психологияда бар, бірақ оны көп қиыншылық көрмесе көп адам қабылдамайды. Қабылдамайды, иә. Оны тек қана бір мықты маманның ғана маманның қадағалауымен ғана жүзеге асыру керек, әйтпесе адам мүлде басқа жаққа адасып кетуі мүмкін екен, ескертіп қойған жөн шығар. Соны ескертіп қойған жөн. Сынақ деп айтады ғой. Сол сынақ болған кезде саған анаңмен арадағы байланысты бірден түзеп берді. Түзеп берді. Апаң ренжіген жоқ па? Кейін естіген соң, бүгінгі хабарды көрген соң, о, осы менің қызым сатылыпты демей ма? Өйтіп айтпайды. Бұл барлық менің жалғыз өзім емес, семьямның, отбасымның барлығына, мен үлкен отбасынан шыққам, барлығына бір үлкен сынақ болды. Барлығы жұлдыз, сен ақылдысың, сен білімдісің, осы кезең бәрімізді дұрыстап жүрдің, осы кезең бәрімізді дұрыс жолға салып жүрдің, бірақ сен өзіңе келген дейді, мықты болшы, сен бәрін айтқан жасаймыз, соны бәрін жасаттым, мен айтып, анам жақсы көруім керек екен, оказывается. Бірақ өте қиын болды, ішімнен жақсы көру, оған қадам жасау деген нәрселер, бірақ не істедім, анамды шамалы көтеріп, екеуміз біраз қыдырып, жүріп, бірақ жақсы, жақсы екен. Атын айтасың бәлі? Анамның ба? Ой, әзілдеп, анашым деп қой. Бірақ ана не істемейді? Мәселе тұрған атта емес, бірақ байланыс орнады. Бұрынғы үзіліп қалған байланыс орнады. Ең бастысы сол. Басқа, қандай көзқарас өзгерді? Өмір деген сынақ дейді екен, өмірде анау-мынау қиындықтар, ақша, кейбіреулерде дүние жоқ, машина жоқ, жұмыс жоқ деп жатады, оның бәрі бос нәрсе екенін түсіндің бе? Әрине, бос нәрсе. Сол үшінде мен осы программаға келдім. Өйткені бір нәрсе айтсам, ракпен ауырған адамдар көбісі күреспейді. Екіншісі, мен байқадым, жасырады ол ракпен ауырып жатқан. Мен жасырмадым, мен әлеуметтік желімен, адамдармен барлық жақтандай бірдей болдым да, содан кейін де жеңіп шықтым деп ойлаймын. Ал адамдардың көбі ракпен ауырған жасырады. Сенің өмірің тұрған кезде деймін да, бірінші стадиялар мен өмір неден шығып қалады шығармын, жұмыстан шығып қалады шығармын деген бір апайдан сөзін естідім да, жылай жүрсем, апай сіз өлейін деп жатырсыз ғой, қалай сіз оны жасырасыз? Адамдардан көмек сұраңыз, бұл шешілмейтін проблема емес, шешілетін проблема. Бірақ адам қадам жасау керек та, ол жолда жүгіру керек, іздеу керек. Өздеріңіз көрдіңіздер ғой деп ойлаймын да, мен қалай істедім. Жас болсам да мысалы ойлайды да ертең, ойбай ракпен ауырды ғой, күйеуге тимей қалуы мүмкін, былай осындай проблема шығу. Мен жоқ, менің өмірім мен бұл ракпен күресіп шығуым керек, мен бәріне ашық айтамын. Досымның бір туысқанының қызы мектепте оқып жүрген кезде сол қоғалға келіп оқып сондай болды. Рак болды, өледі деді, шаш түсіп қалды, қас түсіп қалды. Ана қыз айналасы бір-екі жылда сен секілді жарқырап шықты.
ол еш нәрсені елемейтін қыз еді. Кәдімгі жаңа тура сен секілді қайсар рухты қыз еді. Қазір үш баласы бар ма, төрт баласы бар ма, сондай. Ол ешқандай да нәрсе емес. Бұл толық ізі де қалмайды. Сосын өкпенің жа үштен бірін алып тастады деп отыр ғой. Ол өкпе дейтін орнына келеді. Күйеуге де шығуың керек, кешіктірмей. Сондықтан адамның өзінің қолында бәрі. Маркабат Шойбекова журналист. Жұлдыз қызымызды көріп қатты қуанып қалдық. Жаңа сюжетте кішкене басқаша көңіл күйіміз бұзылып, қазір қандай күйде көреді екенбіз деп отыр едім. Жоқ, Құдайға шүкір, міне жарқырап алдымызға шыққан кезде бәрімізде бір аурудан жазылғандай бір көңіл күйде көтеріліп қалды. Бәрекелді Жұлдыз, біз саған сенеміз, осы бетіңнен қайтпа. Мен тағы да айтайын дегенім, бұл жерде ата мен әженің тәрбиесінің де бір ықпалы бар сияқты. Қайсарлы болу, жігерлі болу, ерке болу, еркін болу. Сонымен де өзіме күресіп, жұмыс істеп, ары қарай осы бетінен айтпай, Құдай қаласа, бәрі де жақсы болады деп сенейік. Рахмет. Рахмет. Студенттер емханасының терапевт дәрігері Талшын Теміржанқызы келіп отыр. Студенттер әдетте көп денсаулыққа көңіл бөлмейді. Қазір скринингтер жүйесі, алдын ала денсаулықты профилактика жүйесі бір 40 жастан асқандар, 45 жастан асқандарға жасалып жатыр. Меніңше студенттердің де денсаулығын тексеріп тұруды міндетке айналдыру керек сияқты. Жай ғана медициналық анықтаманы бұлай бере салмай. Бізде қалалық студенттер емханасында жыл сайынғы кезекті медициналық тексеруден барлық студенттерімізді өткіземіз. Себебі бізде жоғары оқу орындары және орта оқу орындарының студенттері жатады. Сол студенттер жыл сайынғы кезекте медосмотрдан өткізген кезде, соның бірі онда жұлдыздан анықталып отыр. Сол медосмотрдың ықпалы, соның әсері флюорографиялық тексеруден өтті. Сол тексеруде өзгерістер болды. Сол бойынша барлығы анықталды. Бір сұрақ көрерменнің көкейінде қалуы мүмкін. Төртінші стадия онкологиялық аурудың. Қалай содан қайтты? Тек қана оптимистік ойлаудың, өмірге деген көзқарастың, жалбарынудың күшімен ғана кетті ме? Жоқ, басқа нәрсе себепкер болды ма екен деген сұрақтар туындайды. Бірінші химияны бастап, уже екіншіні бітіріп жатқан кезімде витаминдер іше бастадым. Одан кейін дұрыс тамақтану. Яғни майлы тамақ жемей, тек дұрыс тамақтану, аз-аздан күніне бірнеше рет майлы тамақ, тым майлы емес, тым не емес, сондай тамақтар жей бастадым. Одан кейін күнде шаг жасап, спортпен айналысу. Өйткені анау жерде қан қозғалмай, қан айналмайынша ол ауру тез жетпейді. Міндетті түрде жүру керек, қозғалу керек, әсіресе өкпе мен ауру. Өкпеден операция болғаннан кейін, одан кейінгі нәрсем мен бір нәрсеге позитивно болу, бұл төртінші мәселем. Одан кейін мен өзім таныстарым арқылы 35 жыл бұрын ракпен ауырды деп айтты маған бір ағайды. Бірақ ол бір шөп дәріден жазылды. Мен ойлаймын, может, оған мен сендім, ондай қатты 35 жыл бұрын ауырды, бірақ ешқандай сырқаты қалмады ол кісінің деген. Осы дәріні мен Жұлдыз саған алдырайық, ішесің ба, ешқандай зияны жоқ екен, может, рак клеткаларын тоқтататын сондай бір қасиеті бар шығар деп сөйтіп айтты. Сосын мен онсы бадилар, витаминдер, врачым бәріне рұқсат берді. Жұлдыз, сен өз-өзіңе позитив болсаң, жеңіп шығасың химиядан да. Осы екінші химиям кезінде бастап, соны бірге ішіп бастадым жаңағы дәріні. Содан кейін күш қуатым бар, нем бар, жан жақтан позитив, уже анализдерім бәрі жақсы шыға бастады. Не дәрі? Ол жай шөптен жасалған, төрт шөптен қосылған. Менің өз ойымша, енді қазір шөп жасалған десең, елдің бәрі сол шөпке кетіп қалады. Бұл жерде жалғыз ғана шөп тұрған жоқ. Жалғыз шөп тұрған жоқ. Бұл жерде ең бастысы сенің ішкі өмірге деген сенімің, өмірге деген үмітің, күш қуатың, құлшынысың оянғаннан кейін сол кез келген нәрсе, тіпті судың өзі көмектеседі. Яғни сен өзің ойың түзелген соң, ойың өзгергеннен кейін саған кез келген нәрсе көмектесе бастады. Ойлаймын, бірінші жазылуыма себеп болған, бұған дейінде мен адамдарға көмектесіп жүргенімді, содан кейінгі әрекетімді ол екі есе жалғастырсын деп, Аллах тағала солай маған не берген шығар. Басқаларға көмектессін деп па? Көмектессін деп. Қол ұшын созсын деп. Сен жеткен нәрсеге адамдар уақыт өте келе, өмірдің көбісі өтіп кеткен соң бірақ келеді. Бірақ нағыз бақытты адамдар ол басқаларға қол ұшын созған адамдар. Басқаларға көмектесе алған адамдар, басқаларға жәрдемдескен адамдар. Өйткені олар сезетін ләззатты, олар сезетін рахатты, бақытты басқа адамдар сезе алмайды. Оны сен түсініп қойғансың.
жаста басаң. Ойткені өмірге деген құштарлық. Бұған ақша да көмектеспеді. Байлығың да, атағың да еш нәрсе көмектеспеді. Айналайын, сен ең құпияны айттың. Ең үлкен құпияны айттың. Өмірге деген құштарлық. Және бір нәрсені айту керек, ол сенің анаңның, апаңның, атаңның, сіңіліңнің, бауырларыңның, достарыңның саған деген махаббаты, құрметі, қолдауы. Бір құрбың келіп отыр, қолдайын деп Балқия, біздің хабарымызда бұған дейін басқа хабармен болған. Осы жерде бір айтып өтердің жағдай, жаңа баршаңыз айтып отырсыздар ғой. Біз жұлдыздың ауырып жатқан кезінде, тіптен шынын айтайын, енді соңғы барған кезімізде, даже көрудің өзіне ауыр болатын. Қазір енді Аллаға шүкір барлығын жеңіп шықты. Бұл қыз бізге арамызда жүрген тірі мотивация. Негізінде ауырған адамның көңіл күйі ауытқып отырады. Соған кішкене рух жігер болу үшін, мысалы, жұлдыз, мысалы, өзің көңілді болу үшін өзіңе бір ұнаған әнді айтып жүру. Соның өзі де психологиялық тұрғыдан көмектеседі. Ән айтып жүресің бе? Ән айтып. Ыңылдап? Ыңылдап кішкене. Ол да психологиялық тұрғыдан көмектеседі негізі адамға. Иә, әртүрлі жолы бар. Айтыңызшы, біздер онкологияда жатқанда, қарайсың, барлық адам ауырып жатыр, барлық адамның шашы жоқ, барлық адамның қасы жоқ деген сияқты түрі кетіп қалған. Көретініміз тек қана аурулар. Көп болмауға тырысамыз іште, қашып кететініміз, врачтардан айқай естейтініміз. Жаңағыдай біз айтып отырсыз ғой, ән жақсы настроение береді деп. Жылзай екеуміз айтайын, сол кезде қыдырып жүретініміз Алматының ішінде, анайқада барамыз, наяқада барамыз. Өзіміздің ойымызға келгенде, күшті қызық нәрсе не ойымызға келеді, сол нәрсені жасайтынбыз екеуміз ше. Бірақ сол үшін врачтан айқай естейтініміз. Тағы айта кеткім келіп тұр, жаңағы Бағдат ханымды ары қарай жалғастырсам, ешқашан шаршама. Сен тек қана құрбыларыңа, мына замандастарыңа ғана емес, үлкен кісілер мына жерде апаларымыз отыр тыңдап, Қазақстанның қаншама тағдырлар бар осындай басына өткізіп жатқан. Соған сен үлгі бола білдің, тағы да қуанышымыз жеткізгім келіп отыр. Бұл жерге біз жұлдызды мүсіркеп, жаңа ақыл айтып оған келдік деп ойламайық. Жұлдыздың арманы орындалған бақытты сәтін алға қойған мақсаты бар ғой, соған жетіп осы жерде біз жұлдыздың жұлдызды сәтін бірге бөлісуге, жүздесуге келдік деп ойлайық. Мен де ең бірінші Талшын Теміржановна ханымға көп рахметімді айтқым келеді. Одан кейін қанша андай мен осындай не болса да бұл характерді жаман жаққа да қолданып кетесің, мен больницаға бармаймын деп жататынмын. Бірақ сол кезде врачтардың келіп есігімді қағып скоримен алып, жолда сен до конца дәлелдеп шық осы диагнозды, дұрыс емес деп қойып тұр осыған, врачтарға көрсет деп соңына дейін көмектескен ол Талшын Теміржановна. Яғни ойлаймын, бұл жерлердің барлығында врачтар осылай жүгіретін болса, дәрігерлердің жақсылары көп. Сол одан кейінгі осы алматылық онкологиялық хирургияға көп рахметімді айтқым келеді. Макаров деген ағайым болды, жаңағыдай өкпеме операция жасаған, өте жақсы жасайды, қолы алтын кісі. Яғни көп позитивный нәрселер берген жұлдыз саған байланысты. Мен күшті шетелден оқып келсем де, Франциядан оқып келсем де, сен жақсы болсаң біз көмектесеміз деп бар онкологияның директорына дейін кірді. Сол үшін соған одан кейінгі республиканский онкологияға химиотерапия беретін. Менің бір врачым жаңа сөйлеген негізі Қаракулов. Үлкен кісі. Үлкен кісі. Ол өте білімді. Яғни сол үшін де врачтар өте білімді болу керек. Мен сондай адамдарға көмектесіп жүрген ішінде Аллаға жолыма сондай жақсы-жақсы адамдар жіберді деп ойлаймын. Сол үшін адамның өзіне байланысты, ең бірінші, екіншісі осы мамандарға байланысты деп ойлаймын. Сол үшін барлық мамандарға рахметімді айтқым келеді. Сол үшін де біз бүгінгі хабарға үш бірдей дәрігерді әкеліп, бұл кісілерді де ел көрсін. Бұл кісілер көп сөйлемейді, бірақ бұл кісілер өздерінің ісімен, өздерінің еңбегімен, өздерінің қарекетімен көп адамдарға өмір сыйлап, қуаныш сыйлап жүрген жандар. Әтейлеп біз дәрігерлерді әкеліп, соңғы хабарларымызға жиі-жиі көрсетеміз. Арман. Арманым үлкен, дүниежүзінің халқына көмектескім келеді. Адамдарға мақсаттарын қойғызып, оларға өмірге деген құштарлықтарын арттырғым келеді. Қазақтың бұрынғы менталитетімізді қайтарып, осы Совет Союзының кезінен шығып, алға қарай қоятын болсақ, бізде ешқандай онкология болмайтын еді. Болмайтын еді. Және дер кезінде тексеріліп тұрса, онда да біз бәрін жеңіп шығамыз. Асқар тауға шыққан жандар
өзгеге сенім сыйлайды. Алыс сапарға шығып көрген жандар өзгеге төзім сыйлайды. Ал мына ауырды көтерген жандар басқаларға қайрат сыйлайды. Ал ауруды жеңген адам мына көптеген адамдарға не сыйлайтынын білесің ба? Үміт. Үміт сыйлайды. Ал үміттің жарығы көп жағдайда мына қарапайым адамдар үшін күннен де жарығырақ. Қарекет етейік. Қандай қиын жағдай болмасын. Ал қарекет түбі берекет. Аман сау болыңыз. Ең бірінші адамдарға айтарым, әке шешеме жақсы болу. Осы нәрсені көп түсінбей, ең соңғы сәт келген кезде түсіндім ғой. Екінші нәрсе адамдарға түсіндіретін нәрсем таза болу. Ол нәрсе тазалық деген нәрсе, ол ішкі жан дүниенің тазалығы да. Осы егер адамдардың ішкі жан дүниесі таза болатын болса, өмірінің бәрі сондай таза болады. Бірақ тазалық үшін әрекеттер жасау керек.